Тікелейферде басты жаңалықтар, біз жалғастырамыз. Бір топ алматылық заңгер ұлттық банкпен соттаспақ. Олар айырбастау пункттерінің жұмыс уақытын қысқарту жөніндегі бастамаға қарсы. Айтуларынша, бас реттеуші мұндай әрекетімен тұтынушылар құқығын таптап отыр. Екі тараптың арызын тілшіміз тыңдап келді. Бас реттеуштің валюталық операцияларға қатысты енгізгелі тұрған өзгерістері жарияланғаны сол еді, бірден сотқа шақырту алды. Заңгерлер айырбастау пункттерінің жұмыс уақытын қысқартуға түбегейлі қарсы. Закон позволяет обращаться в суд не тогда, когда на вас упала стена. Заң аясында біз қазірден ол бастама күшіне енбес бұрын сотқа шағымдануға құқылымыз. Себебі олар менің құқымды шектеп отыр. Егер қазірден алдын алмасақ, ұлттық банк түзетулерін заңға енгізіп жібереді. Ал біз лай суға отырамыз. Бұған дейін хабарлағанымыздай, ұлттық банк валюта айырбастауға қатысты бірнеше өзгеріс дайындап жатыр. Оның ішінде жұмыс уақытынан бөлек клиенттермен жұмыс істеу тәртібі және жарғылық капиталына қатысты талаптар да күшейтіледі. Бұл ретте қаржылық реттеуші әуелі қауіпсіздік, одан соң әлемдік тәжірибені желеу етіп отыр. Ланкестік ұйымдарды қаржыландыруға қарсы күресті күшейту үшін халықаралық қаржылық қауымдастықтар қатаң талаптар мен стандарттарды қабылдады. Сәйкестендіру рәсіміне барлық операциялар кіргізілді. Соның ішінде айырбастау процесі де бар. Біріншіден кезекте клиенттің құжаты тексерілуі қажет. Екіншіден оның терроризм мен экстремизмдік ұйымдар мен тұлғаларды қаржыландыруда қатысы болмауы керек. Для нас, как юристов, это смешно. Біріккен ұлттар ұйымға мүше 192 елдің төртеуінде осындай тәжірибе бар екен. Соны бізде бесінші болып алып отырмыз. Күлкілі жағдай ғой. Неге Қазақстан басқалардың мысалын көшіруі тиіс? Араб елдерінде таспен ату, қол, бас жабу тәжірибесі бар. Неге сондайды алмаймыз? Заңгерлер берген шағым қазір қарауда жатыр. Егер іс қозғалатын болса, ол Алматының Медеу аудандық сотында қаралмақ. Ұлттық банк болса, аталған өзгерістер әлі талқыланып жатыр. Парламентке ұсынылған жоқ. Сондықтан ол үшін соттасуға да ерте дейді. Көсір Айтберген қызы, Тимур Ермашев, Болат Джакипов, Атамекен бизнес арнасы.